Мына қаз қатар тізілген тұрғындар бір реттік төлем алуға келген жастар сарайында су тасқынынан зардап шеккен жандарға арналып құқықтық көмек партиялық жобасы аясында кеңес өтіп жатыр. Арнай мамандарға жүгінушілердің қарасы қалың, тіпті далаға дейін ұзын сонар кезек қалыптасқан. Кейбір тұрғындардың саяжайы топан судың астында қалса, ал кейбіреулердің үйін су алып кеткен. Шыға Мүсәріпованың Ойқала ықшам ауданындағы баспанасы бір ақ сәтте көз алдында ғайып болды. Нәзік жанды жанұясы мен Есіл ауданынан көшіп келгендеріне небәрі 9 ай ғана болыпты. Маңдай терімізбен сатып алған үйімізді бір сағатта су алып кетті деп көзіне жас алды. 3 күн бұрын кешкілікте келіп МЧС-тар хабар берді. Ертең осындай эвакуация сіз не жүретін болса, шығасыздар үйден дайын отырыңыздар деді. Енді менім шын айтқанда бірінші жыл осы қалаға көшіп келатырмын. Барымды салып, Есілск районынан көріп келгем. Барымды салып, кредиттанып, үйтіп-үйтіп жүріп, осы үйді алған болатынмын. Сол бір 5 минуттың ішінде үйден шықтық, жарты документімді алдым, жарты документім қалды. Балаларымның нелері, удостоверение, анамнасы, мен енді мынандай болады деп мүлдем ойламадым. Осылай қалай шықтық, міне бар үстімізден киім осы ғана, осылай жүріп отырмыз міне. Қазір, дәл қазіргі уақытта сіңлімнің үйіндемін, сіңлімнің үйі өзі кішкентай ғана үй, сол үйде тұрып отырмыз. Мұнда тек Қызылжар ауданы мен Петропавл қаласының тұрғындары ғана өтініштерін жазуда. Жолдың жабылуына байланысты өзге аудандарға Аманат партиясының өкілдері өздері бармақ. Қараша халықты бір жылғы төлемнің көлемі алаңдатады. Себебі облыс орталығы мен Уәлиханов ауданында 200 айлық есептік көрсеткіш болса, ал басқа елді мекендерде 100 айлық есептік көрсеткіш немесе одан да төмен. Согласно постановлению, помощь должна поступить в течение 10 рабочих дней. Бұл бұған дейін әр ауданда жасалған қаулыға байланысты. Төлем 8 немесе 10 жұмыс күн ішінде берілуі керек. Уәлиханов ауданы мен Петропавл қаласында бұрыннан осындай төлем. Уәлиханов ауданында қандай да бір жағдай болмасын, бір реттік төлем 200 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Бір реттік төлем алу үшін тұрғындардың жеке куәлігінің көшірмесі мен банктік шот нөмірі қажет. Сондай-ақ осы жерде баспананың суға кеткенін растайтын құжатты төтенше жағдайлар қызметі береді. Мұнда Қызылжар ауданының жұмыспен қамту бөлімінің мамандары, заңгерлер мен партия мүшелері және тағы да басқа сала өкілдері бар. Гүлен Сембаева, Алик Касинов, МТРК.